Шетелден ақпарат. Мысырдағы президенттік сайлаудың алдын ала қорытындысы бойынша Мұхаммед Мурсиді электораттың 61% қолдап отыр. Бұл туралы мұсылман бауырлар партиясы жариялады. Осылайша Мурси қарсыласы бұрынғы президент Хосни Мубарак кезіндегі премьер-министр лауазымын атқарған Ахмед Шафикті басып озып жеңіске жетті. Ал Шафик бар жоғы 39% дауыс жинаған. Дегенмен саяси тартыстың ресми қорытындысы маусымның 21 күні жариялануы тиіс. Жалпы соңғы келіп түскен ақпарға сәйкес саяси доданың екінші кезеңінде өз таңдауларын жасау үшін сайлау учаскелеріне 1,4 миллион дауыс беруші келген.